Армысыз қымбатты көрермен, жетсу телеарнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі біздің тақырымыз «Кеуіңізді жұмсайсыз ба» деп аталады. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Сенім кәсіподағының орынбасары Бақтияр Уәлиханұлы және де ақын Роза Төлегенқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырымыз «Кеуіңізді жұмсайсыз ба» деп аталып отыр. Жалпы алғашқы сұрақты Бақтияр мырза өзіңізден сұрағым келіп отыр. Жалпы енді ерлі зайыпты болғаннан кейін, үйіңізде жаңағы анда-санда келіншегіңізге бір қол ұшын беріп, көмектесіп тұратын жағдайлар болып тұратын шығар. Енді отбасы болғаннан кейін, отбасы деген содан басталады. Мысалы, семья болғаннан кейін, мысалы, барлық отбасы да бар ондай. Мысалы, бір жерде қол үшін көмектесіп жібересің, мысалы, шыны керек қалалық кезде, мысалы, екі үйде ерлі зайыпты жұмыс жасайды, мысалы, біреу үлгермей жатқан кезде, біреу соны істей салса, ол жерде біреу кішірейіп, әлде біреу бірдеңке болып қалмайды. Енді ол кейбір отбасыларда болады, сен мені жұмсадым деп бұлқан талқан болып жататын азаматтар болады. Енді ол отбасы болғаннан кейін бала да ортақ, үй ортақ, тапқан табыс та ортақ, соның барлығын ортаға қосып, сосын ары қарай үй болып кету осы ауыз біршіліктен басталады, отбасы семьядан басталады. Ол жерде тұрған мысалы, бұрынғы ата бабаларымызда үлкен кісілерден мысалы, семьяда бір нәрсе болып жатса, бір көмектесіп жібереді. Өйткені білеміз, барлығымыз да жас болдық, барымызда мысалы, қыз бен жігіт жүрген кезде жігіт деген өліп күйіп жүреді. Барлығын істеп дейсіз ғой. Барлығын істеп жүгіріп жүреді. Сосын кейін отбасы болғаннан кейін басталады уже. Әйел бөлек, еркек бөлек, бөлек-бөлек болып жүреді. Сосын кейін ауыз біршілік жоқ болады. Сосын мына ажырасудың көбі осы ауыз біршілікте бір-бірін сыйламастықтан соның пайда болады да, соны ажырасуға кеп соғады. Ең бастысы, мысалы, семья болғаннан кейін істеу керек, бір-біріңізге көмектесу керек, өйткені ол сенің жанұяң. Біріншіден сен өмірге келгеннен кейін ата-анаңның қасында боласың. Ол не, ер азамат болғаннан кейін енді бір үйде 4 бала болатын болса, мысалы қазақта былай айтады ғой, кенжесі үйде қалады, қалғандарының барлығы жан жаққа кетеді. Енді оқу кетіні бар, азамат болатыны бар, жан жаққа кетеді. Сол кезде сен өзіңнің жарыңмен қаласың. Бұрынғы мысалы былай айтқан кезде, соғысқан кезде де бірінші келіп сол бір отбасына кеп тығылады. Мысалы әр адамның бір басына проблема болса, ол бірінші ол ағайын туысқаннан жан жақтан іздемейді. Ол отбасынан жылылық іздейді. Өйткені семьясында ол жары мысалы қолдап отырса, сен былай жаса, сен былай жаса, бір-бірімен келісіп жасалса, онда бір жақсы нәрсе болады. Ал енді күйеуі бөлек бір әңгімен айтып отыратын болса, әйелі бөлек бір әңгімен айтатын болса, үйде ол кезде қандай отбасы, қандай не шайқалатын содан басталады. Өйткені біздің Қазақстанда әлем бойынша біз 10-шы орында отырмыз. Ажырасуда бұрын ондай болмаған. Өйткені енді естіп атамыз, ана үйде керіс болған кезде бұрын үлкен аталарымыз үйден шығып кететін. Шығып кетіп, ана әйелінің мінезі басылғанша дейін ол далада жүреді. Бұл жерде ол бір еркектің кішкентай болып қалған емес, кішірейіп, ол әлде бір төмен деңгейде болып қалған емес. Ол бағанағы ол отбасын ұстап қалу саясаты. Мысалы, сол кезде өзіңіз ойлаңыз, 2+ әкеп екеуін бірге тигізетін болсаңыз, прот олғаны жерде күйеді. Біреу ашуланған кезде біреу басылу керек, біреу ашуланғанда біреу басылу керек. Енді Бақтияр мырза дұрыс айтып отырсыз ғой. Жалпы сіздің ата-анаңызда қалай, әкеңіз анаңызға үнемі көмектесіп, енді жаңағыдай осындай істе, сіз енді әкеден көргенін істейді ғой бала. Енді үлкенде де мысалы атамның қолында да өстік, апамның қолында да өстік. Енді бір шамасы жетпей жатқан кезде бір көмектесіп жібереді. Үй шаруасына болсын, ешқандай да бір үй шаруасына болсын, қымсыну жоқ. Мысалы, кезінде мысалы әкем мысалы шөп шапқан кезде анам да бірге шөп шабатын. Екеуі бірге барып, бала кезімізде көрдік, шөп шабатын. Қазір кезде мысалы үйге барасың, әкем мысалы анаған жасайды салады, маған жасайды салады, қасында көмектесіп жүреді. Өйткені ол адам деген бір-біріне жақсы бір көз қараста болатын болса, жақсы пейілде болатын болса, бір-бірінің тілін бір табатын болса, ол ұзақ өмір сүреді и бір-бірін қимайды. Мысалы енді қалаға алып келеміз, бір-екі күн болғаннан кейін, ой, менің ғана жарым не істеп жатыр,
ой, менің күйім не істеп жатыр деп уже алаңдай бастайды. Ол барлық отбасы да бар ондай нәрсе. Бірлесіп істеген іс берекелі болады деп жатады ғой, иә. Ал енді біз қарап тұрсаң, қазіргі кездегі әр қайсымыз бір өзімше тартамыз. Менікі дұрыс, оңқы дұрыс емес. Бірақ Бақтияр мырза, сіз айтып отырсыз ғой, көмектесем келіншегіме, иә. Сіздердің жалпы отбасыларыңызда осындай жаңа қағиданы ұстанған. Ал кейбір азаматтар бар, намыстанатын. Жаңағы әйелі бір нәрсені істей салшы, иә, не болмаса енді кез келген отбасында бар ғой, үлгермейтін жағдай болып жатады, иә. Бала шағаның көптігі де бір жағынан әсер етеді деп жатады. Бұл жалпы дұрыс па, намыстанған? Жоқ әлде бұл намыстанатын ештеңе жоқ қой, өйткені сен жаудың нәрсесін жасап жатқан жоқсың ғой. Сен ол өзінің отбасылық неңді жасау үшін жасап жатсың. Бала біреудікі емес, көшенің баласы емес, ол сенің балаң. Өзіңнің балаң, өзіңнің отбасың. Өзіңнің отбасың. Айтып тұрмын ғой, соғыс кезінде де соғыс келеді, қайда барып тығылады? Отбасына барып тығылады. Ең жылу сол жерде, мысалы бағанағы, оны бала көреді. Бала арасында мысалы кіші пейілім болады, бір біріне мысалы ертең сыйластық болады, кекірейіп отырса, ей ананы істе, мен бүйттіп, кейбір азаматтар болады енді, көріп отырамыз. Бұл әйелдің міндеті дейді де, пульт тосып қояды да шалқасын жатады. Рас. Бұл дұрыс емес дейсіз. Дұрыс, Бақтияр мырза, сіздің ойыңызды түсіндік. Ол ортақ нәрсе. Мысалы үйде келдің, біз ал бір семинарда болады, баланы бірге оқыту керек, мысалы сабағына қазіргі кезде енді білесіздер, карантин кезі, дистанционный дейді, баланы мысалы бағанағы экранда сабақ оқып отыр, бұл көп нәрсені түсінбейді, ол бала мысалы жалт сақтайды, ана жерде шешесінің қолы тимей жатады, ана жерде айғай шу болатын болса, уже баланың берекесі қашады. Бала мысалы шыны керек ол үйден қашқысы келіп тұрады. Рахмет, Бақтияр мырза. Роза апай, жалпы Бақтияр мырзаның сөзімен келісесіз бе? Жалпы әйел адамға міндетті түрде көмектесу керек сияқты, енді өзіңіз әйел адамсыз. Сіздің отбасыңызда қалай? Мен ешқашан да келіспеймін оған. Еркек деген алтын діңгек дейді. Еркек деген үйде еркек сияқты болу керек. Мысалы, еркек немене, әйелдің жұмысы болады үйде, еркектің жұмысы болады. Еркектің жұмысы да таусылмайды ол, ер адамның жұмысы да жетеді. Соны тамақ жасап кету керек пе, үйді жинап кету керек пе? Әйел үлгеру керек, тамаққа да үлгеру керек, кірін жуып та үлгеру керек, жұмысқа да барып үлгеру керек, магазинге барып үлгеру керек, балаға тәрбие беріп үлгеру керек. Еркектің жұмысы далада, еңбек істеу керек. Жаңағы онда да үйінде де жұмысы бар ғой, жаңағы сантехникалық жұмыстар дейді мысалы. Жаңағы отын бар деген сияқты, көмір бар деген сияқты, отын жару деген сияқты, мал бар деген сияқты, ол жұмыс емес пе? Соның бәрі жұмыс. Малды жайлап келген екен, барып әйеліне көмектесу керек пе тағы да? Роза апай, бірер минуттан кейін сіз сөзіңізді міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Дәл қазір сюжетті көріп алайықшы, экранға назар аударыңыздар. Қазақ қашанда әйелді отбасының ұйытқысы, шаңырақтың берекесі деп білген, ерекше қадір тұтқан. Отанасының беделі оған көрсетілетін құрмет пен сыйластықтан басталады. Әсіресе ер азамат әйелді қадірлеп, мейірімділік танытуы өзгеше рөл атқарады. Егер отағасы үй шаруасының ауыртпалығын бөліссе, әйелдің міндетін жеңілдетеді. Айжан Сейітханқызының пікірінше, ер адам әйеліне қолғабыс еткенін дұрыс деп есептейді. Өйткені әйел үй тірлігін пысықтайды, атасы мен енесіне де қызметін аямайды. Бала тәрбиесімен айналысып, қызметте атқарады. Сондықтан отағасының қолдау білдіріп, қамқорлық танытуы қажет дейді. Әрқашан қол ұшын беру керек. Жан жарына, жан ұясына, әр кезде оларды қолдау керек. Мүмкіншілігінше мысалы, кейбір жастар мысалы оқығысы келеді, бірақ күйеуінің рұқсатын күтеді, одан жұмыс істегісі келеді. Оның барлығында мен өзім қарсы емеспін. Бала бізден көріп, олар не сияқты ғой, пластинка сияқты бала деген, бізден алады үлгіні. Жанұядан алады. Жанұяда дұрыс тәрбие болса, ол жаңағы мамасын, жаңағы өзінің анасының сыйлағанын көріп, ол да кейін жаңағы өзінің болашақ жарын сыйлайды деп ойлаймын. Қыз бала болса, әкесінің қалай сыйласа, жаңағы анасы сол сияқты, ол да ертең өзінің ерін де солай сыйлайды деп ойлаймын. Түндігі бүтін түтіні түзу отбасы болу үшін ер мен әйелдің бір-біріне сыйластықпен қарауы маңызды. Мейірімділік пен кішіпейілділік отбасы үшін аса қажет. Бұл әсіресе ерлі-зайыптылардың қарым-қатынасына оң әсер берері анық. Ал татулығы жарасқан отбасында тәрбиеленген ұрпақтың болашағы жарқын болары сөзсіз.
ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз «Күйеуіңізді жұмсайсыз ба?» деп аталады. Ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазылып отыр. Енді Розапай, жаңа сөзіңізді бөліп жібердік. Енді сюжетте де айтып жатыр. Әйел адамға көмектесу бұл бір қандай да жаңағыдай намыс емес, иә, мысалы, қандай да бір жаманшылық емес, тек қана өзіңнің отбасыңа, өзіңнің балашағыңа көмектесу. Тіптен де қосылмаймын мен мынаған. Тіптен де қосылмаймын. Би дейді, ертең ана ол да әйеліне көмектеседі, баласына. Еркекті сақтатып жіберді ғой мынау. Сәпсем еркекті, еркектің кім екенін білдірмейді мынау. Ертең дейді, ол да әйеліне көмектеседі. Сонда еркек қайда қалды? Өзінің еркектігі қайда қалды? Еркек әйелден бір саты жоғары тұру керек деп айтады ғой. Жаңаға айтып жатыр, көмектесу керек. Баланың көзінше еркекті жұмсауға болмайды ешқашан да. Соны кейін ойлайды, е, мынау істеді, ертең менде. Ол әйел болып кетті ғой сосын кейін. Одан кейін тамақ жасасын, жаңағы кірін жуысын. Енді Розапай, соған кіріп кетті деген сөз. Бір затты істей салғанға ол әйел болып кету дегенге Бақтияр мырза, сіз келісесіз бе? Болмайды, жаңа айттым ғой мен. Жаңа айттым. Еркектің жұмысы да бар, әйелдің жұмысы да бар. Істей білсе, сол жұмыстар жетеді. Жалпы осы міндеттерін анықтап алайықшы. Әйелдің міндеті қандай, ер азаматтың міндеті қандай? Қазіргі таңда, қазіргі қоғамда мысалы көп отбасылар, жас отбасылар бар ғой. Осы міндеттерді білмей жатқан сияқты. Жіктеп айтып бере аласыз ба? Жаңа айттым ғой енді. Әйел тамақ жасау, кір жуу, балаға қарау, магазинге бару. Әйелдің жұмысы қандай күнде де. Еркектің жұмысы даланың жұмысы. Отыны бар, суы бар деген сияқты, шөбі бар, малы бар деген сияқты. Ол ер адам жұмысы, ол да оңай жұмыс емес. Ол да жұмыс деп жүр. Әйелді жұмысқа барады, еркекті жұмысқа барады. Енді қазір қалалық жерде қалай? Мысалы, барлығы жаңағыдай пәтерде тұрады, иә, жаңағыдай. Даланың жұмысы жоқ деген сияқты. Осындай кезде әйелге бір сантехникалық жұмыс бар. Мысалы, бірдеңе бұзылып қалды, диван көтеру керек, бірдеңе жаңағы бірдеңені ауыстырып қою керек, немесе есік жөндеу керек деген сияқты, оның бәрі еркектің жұмысы ғой. Рахмет, дұрыс айтасыз Розапай. Менің мысалы, әкем, мен бір оқиға айтып берейін. Мен ата-енеммен тұрдым. Ата-енеммен тұрғанда қазіргі жастар балаттағы шалқасынан жатады. Жатуға уақыт табады әйел адамдар. Үлгермейміз деп жатады. Неге үлгермейді? Сен келгенше ұйықтап алатын шығар әуелі. Соны енді ата-енемізбен тұрғанда мен ұялатынмын ананы жатуға. Мен декретке шықтым, сонда мен жатпаймын, ұяламын. Анау дені сау адам жатқан деген сұмдық қой енді. Дұрыс айтасыз. Содан кейін де мен ары қарай Розапай, дәл қазір телефон қабылдап алайық, содан кейін жалғастырамыз. Әңгімемді бөліп тұр. Сөйлей беріңіз, көрермен, сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Барлықтарына амандық тілеймін. Мен мына жақсы тыңдап отырмыз. Ермаевтан ерген еркектің татушысы. Ол әр отбасынан шығады. Кім қалай тәрбиелейді? Әйел болсын, еркек болсын. Ол әйел адамға, еркек адам болыспақ не тұр? Болысу керек қой, әсіресе ауыл жерде. Ол өзінің отбасына болса да, өз үйіне болса да. Содан кейін қазір әйел, қыз балалар өте төмен түсіп кетті. Неге дейсіздер? Мына қаланың бағдарламасы өте төмен түсіріп жіберді. Қыздар өздері келеді жігіттерге. Болып кетті, апа айтыңызшы, жігітке келу үшін емес. Сосын жігіттер қайтарсын береді. Содан кейін міне қыз келіншектер өте төмен түсіп кетті. А отбасына бірін біріне ол көмектесу керек. Ақылда ер адам жоғары жүреді. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Көмектесу керек жоқ. Өйткені баланың алдында, қонақтың алдында еркекті қасиетін түсіреді ғой. Ешқандай да көмектесетін керек жоқ. Өздері жеке қалса, жеке болса, ондай да болады ғой. Бірақ еркектің қадірін түсірмеу керек қай уақытта да. Мен бірде сол ата-енеммен тұрғанда мен күйеуім келсе есіктен кіргенде күліп қарсы аламын. Өзім күйеуім айтатын, осы жақсы көрем. Үйден қашыратын еркекті әйелдің өзі. Өзі қашырады, соның мінезі қашырады. Күліп қарсы алса, тамағын берсе неге қашады? Енді сізді айтыңызшы, осы уақытқа дейін жаңағы күйеуіңізден ешқандай көмек сұрамадыңыз ба? Бір нәрсені істей сал, бір нәрсені жасай салшы деген сияқты. Менің өзімнің күйеуім тоқшауым дейді ғой. Тоқшауымге тоққа тығып шай қойып ішкен емес өмірі. Ол бір жағынан жақсы дейін де, дастарханда әйел адам дастарханды жасап, бүкіл отбасы болып отырып тамақ ішкен деген қандай жақсы. Енді бір ер азаматыңа еркелей салып, мынаны істей салсы деп, өзіңнің бір әйел азаматы, әйел деген негізі нәзік жанды ғой. Сондай кезде бір өзіңнің еркелігіңді көрсете салсаң, соған да... Жоқ, әйелдің жұмысына өмірі жұмсап көрмеппін еркегімді, ол шындық. Содан кейін ата-енемізден ұяламыз мысалы.
еркекке тура даже қараямаймыз да. Өзіміз бөлек, қомтамызға барғанда сондай да сөйлесесіз ғой. Одан кейін бірде біз үй алдық. Көп қонақ шақырдым. Сосын өзімше енді әйелмін ғой енді. Еркегімді баяғы бірге тату жақсы тұрады деген сияқты болсын дедім бекен или сол әке самаурын көтертейін дедім. Сон кейін әкем тұрған жолдасым айттым, самаурынды көтеріп кірші дедім. Әкем тұрды да, мына сөзіңді ендігәрі естімейтін болайын, самаурында өзің алып келді. Одан кейін өмірмен еркегімді... Жоқ. Ол дұрыс қой. Енді ол ауыр қой, сіз әйел... Дұрыс қой, мен қайнымда жұмсасам болады, мен сөз жерде басқа біреуді жұмсасам болады, бірақ мен еркегімді бүкіл қонақ кеп отыр, мен еркегімді жұмсасам болмайды, ол менің қателігім екен. Сол сөз сізге өмірлік сабақ болды өзіме. Роза апай, рахмет. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен сыралғы передачасын қарап отырмын, зейнеткер, пенсионер, врач, педиатрмын. Мен екі кісінің мынау көзқарасын тыңдап, бір түрлі бір өзінің мнениемді айтқым келді. Жақсы. Мына жігіт өте дұрыс айтып отыр. Үй болғаннан кейін, балалы шағалы болғаннан кейін, кейде бір үлкен жұмыстар болады үйде. Сол кезде үй отағасы, азамат өзінің әйеліне, өзінің отбасына болысы жіберсе, онда семьяның тіршілігіне пайдадан басқа зиян болмайды. Мына отырған азамат соның бәрін жақсы айтып отыр. Жас жігіт болса да, енді бір 40-тан аспаған жігіт шығар. Ал мына көк көлік киіп отырған әйел примерно менің возрастымдағы әйел екен. Мен өте келіспеймін сізбенен. Сіз не айтып отырсыз? Өзінің отбасына азаматы болысып жіберсе, содан әйел болып кетеді деген бұл қандай мнение сіздікі? Сіз кімге үлгі беріп отырсыз? Өзіңіз бір идеальный болып көрінгіңіз келіп отыр ма сонша? Болысып жіберсін ер азамат. Күнде ол сантехнический жұмыс жасамайды үйде. Қазір ешкім де өзі сантехнический ремонтты жасамайды. Шақырады, мастер келеді, жөндейді, ақшасын береді. Күнде ол көмір түсірмейді, күнде ол шөп түсірмейді. Қазір ел жұрттың бәрі өзі 60% қалада тұрады. Сіз жастарға қандай үлгі беріп отырсыз? Мен атенен барды өйтіп едім, бүйтіп едім дейсіз. Сіз жастарға ешбір үлгі беріп отырған жоқсыз. Ер азаматтар өзінің үйінің жұмысын бірге жасау керек, бірге болысу керек, балаларына үлгі беру керек. Шалқадан диванда жатып, әйеліне, әй, шай берме, әй, ананы әкел, әй, ананы әкел деген ол үлгі ма? Қай өңірден хабарласып отырсыз көрермен? Есіміңіз кім? Мен Өскеменнің түбінен хабарласып отырмын, Өскеменнің түбінен. Рахмет хабарласқаныңызға, пікіріңізге көп. Рахмет. Мен мінезі өте тез. Рахмет хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермен, бүгінгі біздің тақырыбымыз күйеуіңізді жұмсайсыз ба деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Енді Роза апай, біздің көрерменіміз сізді жаңағыдай дұрыс емес деп айтып отыр. Мен қарсымын. Тура осыдан еркектер ұсақталып кетті ғой. Қонақ шақырып отыр мысалы. Я магазинге барып кеш, қонақпен сөйлесу керек қой, ер адам қонақпен бірге отыру керек дастарханда. Солай ма? Сен магазинге барып кеш, анау жетпей қалыпты, мынау бітпей қалыпты, ол қонақпен бірге отыра ма? Ол қонақ кім үшін келді? Кімге келді? Ер адам сонымен әңгімелесіп отыру керек. Енді Роза апай, жалпы күйеуіңізді жұмсайсыз ба деп тақырыбымызда жалпы дүкенге барып келу емес, иә мысалы. Мысалы әйеліне жаңағыдай әйелі үлгермей жатқан кезде баланы мектептен алып келу, иә жаңағыдай тамақ дайын болмаған кезде балаға тамақ бере салу деген сияқты. Енді Бақтияр мырза. Енді сізде осындай жағдай болды ма жаңағы? Тамақ әзірлеу деген сияқты, балаларға тамақ бере салу енді келіншегіңіздің қолы тимей келген жағдайда. Жоқ, енді ұл бала болғаннан кейін менде бір ұл бір қыз мысалы. Ұл болғаннан кейін ұлды мен өзім түсіремін. Өйткені ол ер азамат. Әкесі түсіреді. Қасыма ұлды ертіп жүремін. Мысалы қызым түрмеге кірсе, қызды түрмеден аламын. Міндетті түрде, өйткені үлкенмей атады, мен машинамен жүремін де, аламын арасында жұмыс барысында. И қасымда көбінесе осындай көп нелерге алып жүремін. Өйткені баланың ол көпке дейді, бала сіңір болады, любой нәрсені сіңіреді. Өйткені сен ол балаға жақсы тәрбие беретін болсаң, оны сен қасында алып жүру керексің. Оның мен бағана жасалатын нәрселер бар, мысалы бағана айтып отыр, жұмыс жасайсың, соның бәрін бала көреді. Енді бағана ол мәселен саяқ жуу емес, бағанағы ауыр заттар болады үйді көтеріп апарып салу керек. Мысалы келе жатқан кезде, мысалы бұрынғы ер азаматтар үйіне келген кезде бір олжалы болып келу керек. Үйге келе жатқан кезде бір затты алып келсең, сенің үйінде отбасың да бала шағаң да қуанып қалады. Өйткені әкең бала сағы кәдімгі алып есіктен күтіп тұрады, не әкелді бұл әке шешем деген сияқты. Мысалы сондай нәрселер. Енді отбасыда қазіргі кезде көп нәрсенің бұл жерде отбасы деген бір мемлекет сияқты ғой. Кейбір азаматтар оны басқара білу керек.
оның өзінің айғалетін жерде, ұрсатын жерде, ұрсатыны бар. Жіңішке бір жайғаны қарапайым сөйлейтін жерде, қарапайым сөйлейтіні бар. Мысалы, ол бір байлам тұрамын, жайғана байлам тұран итке барып таслақтыратын болсаң, ол ит қабат сені, ашуланады. Ал енді сен оған бағанағы ақырыңына тамағын беріп, әлде бір жылы көзбен қарасаң, ол саған жылылық танытады. Қазір кезде, мысалы, мен ер азаматпын, мен сондаймын деп қолында түгі жоқ, көп азаматтар бар ол өмірде жетіп атыр, етіп жатып алады, әйел табыс табады, ол пүлтті құшақтап алып жатады. Сосын кейін содан не пайда болады? Ол жерде балада, ертеңгі өсіп келетін балада, мен жату керек екен ғой, менің жұмысым талтайып жату керек екен, пүлтті ұстап алып жату керек екен дейді. Ол емес, сен бағанағы балаңмен әңгімелес. Бағанағы сабағына қарас, сосын кейін әңгімелес, дастарханда отырған кезде ойыңды айт, ақылыңды айт. Өйткені бұл жерде әйел мен еркек екеуі дос болып арқылы осы шаруаларды шеше алады. Рахмет, Бақтияр мырза. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Бәрі болсын. Саламатсыз ба? Көрермен, қаттырақ сөйлесеңіз. Саламатсыз ба? Сәлемін, жақсы. Айтып отырғаны сегізден маған мұна үшінің Роза ақы мұна үшінің Роза Роза бұл үшінің үшінің үшкілі Роза деп от үшінің таптаны деп Роз оның үшінің ер өзіматты назымашы болғынан дейін бірге қосып бірге дейін жағдайда еліктеттілікте бірге істеген дұрыс. Бұл әді сен еркексің ғой, сен отыра ғой, бәріміз жүгіріп білейін, алып білейін деген оны. Көрермен, теледидардың дауысын басып қойсаңыз, біз сіздің дауысыңызды мүлдем естімей жатырмыз. Байланыс үзіліп кеткен сияқты, теледидардың дауысын басамай жатыр. Мысалы енді қараңыздаршы, жалпы Бақтияр мырза, сізде дұрыс айтып отырсыз. Бірақ қазіргі қоғамда мынандай әйелдер де бар ғой, жалпы сен істей сал, иә, мен жұмыстан шаршап келдім. Жаңағы өзінің жұмысын міндетсініп, иә, Роза апай, жаңағыдай, бұл сенің де балаң, сен қарай сал, балаға тамақ бере сал. Мысалы, мен қазір жаңа құрбыларыммен бір жаққа барып келейін дегенде, жаңағы отбасылар бар ғой, бұл жағдайда сіздің ойыңыз қандай? Соны айтып отырмын ғой, бұл кісі жаңағы дұрыс, мына көрермен де дұрыс түсінбей отырмын. Мен айтып отырғаным, әйелдің жұмысын еркек жасамас екен. Тамақ жасаған жаңағы баланың көзінше еркекті жұмсамас екен. Қонақтың көзінше еркектің қадырын түсінбес екен, түсірмес екен деп ойлаймын мен. Мысалы, ата-анасының көзінше анаған баласына пол жүгізіп жатса жақсы ма? Жақсы көре ме? Әке-шешесі соны жаңа айтады мысалы. Ұлыңа, сенің ұлыңа келінің пол жүгізіп жатыр, сенің көзіңше. Жүгіріп бармайсың ба өзің? Ұлың жуғанша мен жуайын деп. Ер адам ондай жасамай ақ қойсын дейсін. Жалпы бұл қазіргі біздің қоғамызда осындай көбейіп кеткен европалық стилге кетіп қалған сияқты. Жаңағы мен айтам ана мектептен алу деген, ол деген ер адам алады, машинені ер адам айтайды ғой. Ер адам апарады, ер адам алады, баланы да, детсадқа апарады, алады. Ол әйелдің жұмысы емес, еркектің де жұмысы емес, ол ортақ жұмыс. Қайсының қолы тиеді, қайсының уақыты бар, сол барып алады, әкеледі. Ал енді бұрындар жаңағыда ер азаматтар ондай істемеген ғой. Жалпы қазақ жаңағыда ер адам түздің адамы деп айтқан. Ие. Бақтиярымызға. Жаңағы қонақ келгенде не болмаса шай ішуге, тамақ ішуге, шай ішуге ғана кіріп, жатар орынға ғана келген ер азамат. Ал оған дейін жаңағы еркектің де, әйелдің де жұмысын жаңағы әйелдер атқарған ғой. Енді бұл ол заман болды шын керек, е? Қазір кезде енді бұл адамға байланысты. Әр адам, мысалы, мен сіздің отбасыңызда болған жоқпын. Әр адамның өзінің бір отбасылық саясаты бар. Сол саясатты жүргізе білу керек те, оны басқара білу керек. Кәдімгідей оны өзінің, айтқанда, бір құпиясы бар.
отбасылық құпия бар. Енді ол рас жаңағы, мысалы, өз басым, мысалы, жолдасымды мен көп жібермеймін. Өйткені шыны керек, осы бел ғана осы екі жыл оқып алып жұмыс жасап атқанына, ал бұрындар үйде болатын. Үйде баламен шаруа мерсетін. Енді кішкене, бірақ енді қыз бала болғаннан кейін өзі былай да айтады, отбасы болғаннан кейін семьяны мысалы қарау керекпіз, жалпы ана деген мысалы үйде болу керек дейді, ол рас қазіргі кезде. Бұрындары ол кезде мал шаруашылығы болды, ауыл шаруашылығы болды, үлкен-үлкен мысалы шыны керек аңға кететін, мысалы аң аулап кететін, анау мысалы жан жақта жұмыс жасайтын, ол кезде сондай болды. Ал енді қазіргі кезде уже өзгеріп жатыр. Енді бірақ ұсақталып жатқан отбасыларды көресің міндетті түрде, ол өйткені ол тегінен шыққан, ол сен қанша жерден сен оны бажылдап тұрған әйел болатын болса, сен оны өмір бақи сен оны түзете алмайсың. Ол түзете алмайсың. Ал енді ол бұл жерде сен ата-анасы берген тәрбиені сен ол келген әйеліңе бере алмайсың ол тәрбиені. Оның жолын бөлек мысалы саясаты бар, бөлек жолын мысалы басқа малдарменен баулауға, басқа малдармен үйретуге, мысалы оны былай айтады ғой, әйел адамның мынандай саясаты бар да, мысалы шубы киім дейді да, ол бір күні дастарханда отырып айтады, бір күні басқа жерде барып айтады, соны ақыры әйтеуір алдыртады. Еркек те сондай болу керек та, ол бағанағы мысалына қонақты шақыру керек, бірақ сенің әйелің оны жек көреді, сен түбінде ол қонақты сен шақыру керексің үйге, сенің мақсатың сол болу керек. Өзің позицияңды, сен бір жерде кішірейіп барып, оның барып өз саясатыңды. Жақсы, тілін табу керек дейсіз, бақтиярымызға рахмет. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Естіліп отыр ма? Естіліп отыр, аха, сөйлей беріңіз. Мына әйелдің айтып отқаны таза шындық, бұл енді бұрынғы ата-бабамыздан бері келе жатқан мен құстан қан әйелді бұл енді. Әзіргі мына заманымызда осы кезеңдегі мына қыз келіншектер көшенің де болатын ойқасы болып кетті, үйдің де болатын ойқасы болып кетті ғой, ақсаусаққа айналып. Ол енді былайша қарағанда тәлім тәрбиесі кім жағынан болып тұр да, мына әйел негізі екі жақты тәлім тәрбие алғанда ата енеден де әке шешеден де. Сондықтан бұл өзіміздің қазақтың салтын ұстанып айтып отыр. Біздің қазақ халқында бұл әзіргі жаңағы еркектің ерік жұмсайтын жері де болады, қажетті жерінде негізін алғанда. Әзіргі кезеңде ол еркек істейтұғын үйде не жоқ, әйелдің жұмысын әйел істеу керек, еркектің жұмысын еркек істеу керек. Еркек түз адам өйткені. Даладан табыс тауып келіп бала шағасын асырайтұғын адам. Әйел адам үйдің тұтқасы болып жаңағы бала шағасын бағып, соның қажетті нәрсесін жеткізіп беру керек. Осы жағынан кейбіреулер түсінбейді, бұны тез мағынада қабылдап отыр. Дұрыс айтады, иә. Бұны менің айтарым. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Ардақты ағай, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біздің арна қосулы болсын. Қымбатты көрерменіміз, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Мен енді Павлодар облысынан, Қаракөл ауылынан. Мен мына естіп отырмын. Роза апайдың ойына қосылғым келіп отыр. Жақсы, пікіріңіз бар ма, айтатын сұрағыңыз бар ма? Теледидардың дауысын басып қойыңызшы, көрермен. Шаш ал десе басалатын ойымыз, айтарым бар, енді жаңа ер адамды
сила. Она ер адамды өз несімен сыйлау керек, өз жолымен сыйлау керек. Жаңағы ініміздің айтып отырғаны әрине дұрыс, ақылдасып әйелді де сыйлау керек. Келіншегіңді сыйласаң, енді Алла да сыйлайды. Дегенмен олар жақтан да сондай бізге деген сыйластық көзқарасы дұрыс болса екен деген ниеттеміз әрине. Мына апамыз дұрыс сөйлеп отыр, жаңағы ойы жарасып. Мына ер азаматты биіктен көрсеткен жақсы, қонақ келсін, басқа біреу келсін, ағайын туысқан болсын, соның алдында биік ұстаса, сол нұр үстіне нұр болар еді. Рахмет. Дұрыс түсініп отырмын. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Дәл қазір біздің редакторларымыз сюжет дайындаған екен, көріп алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Экранға назар аударыңыздар. Отбасы махаббат пен тыныштықтың, мейірім мен жарасымның, қуаныш пен мерекенің мекені. Ислам діні бойынша отбасын басқару ер кісінің мойнына жүктелген екен. Қазақтың дәстүрлі қоғамында түз ердікі, үй әйелдікі деген ұғым қалыптасқан. Бірақ еркек әйелдің, әйел еркектің шаруасына араласуы бүгінде қалыпты құбылысқа айналғандай. Себебі ер адамдардың жұмысы сыртта болса, әйел адамдардың жұмыстары үй шаруасына, бала тәрбиесіне көңіл бөліп, тек қана нәзік жанды ғой енді әйел адамдар, ер адамдарға қараған уақытта. Сондықтан сондай өздерінің орнын біліп жұмыс жасаған. Енді ол кезде ондай мына мен ер адам жұмысын жасаймын деп жаңағы таласпаған. Кішкене мына мұқтаждықтан да болып жатыр ма, ер адамдарға жұмыс жоқ болып, әйел адамдардың кейбіреулерінде жұмыс бар, енді олар сол ер адамнан молырақ табыс көзін тауып жатыр. Мұның өзі де бір мұқтаждықтан болған шығар. Ер адам өзін жоғары ұстап тұру керек, қандай жағдайда болса да. Ата жеміздің сөзінен күйеуін жұмсау дегенін істету бүгінгінің проблемасы екен ұғамыз. Осы орайда еркек үйдің егесі, әйел оның шегесі деген сөз ойға оралады. Әйелдің еркіндігіне мүмкіндік берген сайын дәстүрлі отбасының іргесі сөгіле бастағандай. Хабарымызды жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер. Қайырлы кеш, Раушан апа. Рахмет, айналайын. Мына студияға келіп отырған қонақтарымызды көріп отырмын. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Мен мына Роза ханымға 100% мен қосыламын. Өйткені біз бұрынғының көзін, бұрынғының тәрбиесін, бұрынғының тәлім тәрбиесін көрген адамдармыз. Қазіргі кездегі мынау жастарымызды көріп қарнымыз ашады шынын айтқанда. Ал енді ана жігіттің несіне бір 30 па 40 па сондай бір пайыз қосыламын. Кейбір жері дұрыс, кейбір жері жаңағыдай сондай не. Мынау қазақта айтады ғой, қалай етерге, жақсы күйеу бала тапқаның ұлды болғаның, жаман күйеу бала тапқаның қызыңнан айырылғаның дейді. Сондықтан да мына күйеу бала ол біреудің әлпеште, біреудің алақанына салып өсірген ұлдары, ол баратта бір қайғайдағы кейбір қыздарға жаңағы тап болады да, бетінен алып төсінен шауып деген сияқты ондайларды өмірде көріп жүрміз. Кейде ана баланың палзуноктарын жұғызып қойып, көзімен көріп жұғызып қоятын, өздері шалқайып, мен ақша табамын, мен баймын, мен ақшамын деп, ол байлықтың бәрі қолдың күлі ғой, жұмсап кетіп қалады. Сондықтан да анау үйдің жақсы болуы әйелге байланысты. Мен ең бірінші айтатыным, әйел жақсы болса береке де болады, құт та келеді. Балаңның бәрі тәрбиесі де болады. Қабатып айтты ғой, әкем келе жатыр дегенде біз қорқатынбыз деп. Ол әкесі ұрмайды, соқпайды. Анау әкенің несін, дәрежесін көтергендігі соншама. Сондықтан да қалай болғанда ұлым болса да қызым болса да мен жаңа ер адамдарды жоғары бағалаймын. Өйткені еркек адамның ғана кухняда жүріп не болмаса шабарман болып андамында жұмыстап жүрген ұят қой. Дұрыс айтады. Қанша айтқанмын, иә, өте дұрыс. Ол деген ұлдың қалай қалай жаман болсын, жақсы болсын, ұлдың аты ұл, қыздың аты қыз. Қыз, иә. Сондықтан да енді осы мына хабарды көріп отырып
өзі бауырып жүрім қой қазір, бірақ кешірерсер ендігі отырам. Соған енді, мына 100% жаңа Роза ханым, жаңа бір әйел өскеменнен бе, жаңа бі соншама баласын ұрысқанда ұят емес, мәдениет деген болады, этика деген болады. Мынау телевизорда, телеарнада сөйлеген екен, әркім өзінің аузына келген сөзін, өзін қалай ұстайтын. Мынау не, мен өзім өнер саласын бітіргеннен кейін сол тәртіптің бәрін білемін. Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға. Рахмет сізге. Енді барлық нәрсе әйелге байланысты деп жатырмыз ғой, иә. Енді Роза апайымыз әйелдерге арнаған бір өлеңін оқып берсе. Оқып берейін, әйел деген мінекей. Әйел жұмақ еркек үшін, жанұя ол ертегі үшін, еркек деген алтын діңгек қамын жейтін ертең үшін. Әйел ерін бағаласын, өзін тең деп санамасын, көз салмасын бөгделерге, өз еркегін жағаласын. Сүйіп тұрып кешіретін, өкпелерді өшіретін, әйел деген атқылайық ердің құнын құнын өсіретін, әйел ердің көлеңкесі, әйел үйдің берекесі, әйел ана баласы үшін, әйел деген ер еркесі. Әйел үшін өз еркегі ұйып тұрған бір ертегі, сезімінің кілтімен сандығынан сыр шертеді. Ерін ұққан қабағынан, оқып тұрар жанарынан, бағылайтын өз еркегін кезіктірсін саналыдан. Әйел ердің мәртебесі, биіктетер әр төбесі, саналы жар еркегі үшін саялайтын жар тек осы. Әйел ерді өсіреді, әйел ерді өшіреді, әйел етіп ұстамасаң тәрбиеден кешігеді. Әйелде де жын болады, әй деп қойсаң жын болады. Әйеліңнің қандайлығын сынап кетер бір қонағы. Үйде бірақ шай демесін, әйел ұқсын, әй дегесін. Көңіліңмен қара шай бер, ет жемесін, май демесін. Еріңе бер тізгініңді, ұмыт қалқа, қыз күніңді. Алтын басын аяласаң, ерің етпес, сіздің мұңлы. Керемет. Керемет, жақсы әңгіме. Керемет. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мен Маңғыстау облысынан соғып тұрмын. Жақсы, тыңдап отырмыз. Ана Роза апайдың айтқанына қосылам. Қазіргі біздің мына қыз келіншектер, әйелдер ұшып қалды ғой. Жап жақсы ой айтайын деп жатыр еді, үзіліп кетті. Маңғыстау облысынан хабарласып отыр екен. Мынау енді әйел деген неге байланысты жаңағы айтып отырмын ғой. Бұрын біз күйеуімізді қабағынан, көзінен танитынбыз. Бір сөз сөйлеп қалсақ, біреу келгенде қараймыз, күйеуімізге жақтырмай отырса шығып кетеміз, немесе ана сөзді жуып шаюға тырысатынбыз. Қазір енді сол сияқты еркектің көзінен, қабағынан да ұғуға болады әйел адам. Өзіміз сондай болғанбыз, қазір білмеймін енді. Бір пойызда келе жатсам, жаным шай ішесің бе? Жаным, жаным деп мен айттым, ана қыз балаға айттым әгі. Үйленбеген әуелі соны сөйтіп жүр. Әкем ау дедім, тіліміз кемейтін бұл сөзге біздің, айтам айтамыз дедім. Қымбат сөзімізді арзандатып жіберсің ғой дедім ғой. Жалпы қазіргі қоғамда ер мен әйелдің орны ауысып кетті дегенге қалай қарайсыздар? Ол болуы мүмкін. Ер мен әйелдің орны ауысуы да. Енді көп ол әйелден деп ойлаймын мен. Бақтияр мырза, сіздің ойыңыз? Ол әр отбасыдан, өйткені сіз айтып отырсыз ғой, әйелде сізде де бала бар, сізде де қыз бар. Ол өйткені ол қайдан көреді? Ол өйткені отбасыдан көреді. Ол отбасы семьядан көреді. Өйткені бір ол семья деген айтқаны жай ғана нәрсе емес, ол бағанаға тамағын беріп, төсекке жатып, әлде анау мынау шаруа істеу емес. Бұл жерде бағанағы іздену керек, тәрбиелеу керек. Өйткені сен қызды алып отырсаң, босқа бұрындар қазақ бабаларымыз өзінен кіші алмаған, кіші алған, иә, 10 жас, 20 жас, өйткені ол өзі ер азамат тәрбиелеп алатын. Қазір біз енді шыны керек қоғамда ұсақталып кеттік, ол рас. Ер адам. Ол, иә. Өйткені неліктен ұсақталдық? Біз өйткені бағанаға тәрбиелеп отырған балаларымызды жұмсамаймыз. Біз еңбекке баулымаймыз. Соның арқасында біз сондай қоғамда бір былай айтқанда арам тамақ балалар тәрбиелеп жатырмыз. Қазір мен айтайын, бүкіл осы Қазақстанда біз жалқау балалар тәрбиелеп жатырмыз. Қазір қолдарында барлық балаларында смартфон. Жылай қалса, біз сол смартфонды бере аламыз. Соның арқасында біз ұсақталып бара жатырмыз. Өйткені ол қоғамның ағысына біз төтеп беретіндей, бізде жақсы бір ізденіс болу керек. Семья болғаннан кейін ер азамат мысалы жауапкершілікке алу керек. Әйел адам мысалы сол үйдің, мысалы айтқанда, саясатына көне білу керек, болашақты ойлай беру керек. Ондай нәрсе бізде қазір азайып барады. Біз жеңілтекпіз. Мысалы бағана еліктейміз.
бағанағы аналардың кінәлері де бар, өйткені мен ішіме сыйған бала сыртыма сияды дейді, оны алып келеді үйге, сосын кейін ол бір-екі күн өйін тұрады, айтады, барған жаққа баршы өзің, бар жолын тап дейді. Үйге сыймаған сыймағаннан соны нәрсе болады. Соны мысалы алыстан, мысалы үйге отырған кезде қыз балаға қазірден бастап тәрбиелеу, сен біреудің қонағысың. Сен ат саяқты дұрыстап жуа біл қызым. Сен еріңді сила деп. Сен еріңді сила деп, сондай аналар болу керек та, үйде ол. Аналар да болу, әкелер де айту керек. Оны сен бірден барып, мысалы, қазір кезде той жасайды, той жасайды, арақты ішіп алады да, ой, брат, бақытты ол, батасын беріп атады. Өйткені біз қоғамда, былай айтқанда, әр адам өзінің бір семьясын ұстап қалу үшін ізденеді. Ал ізденбеген семьяда ол бытыра батады. Керіс болады, өйткені бір үйде ұрыс болған кезде ол 40 күн үйде ол керіс болады ол үйде. Ол үйде береке болмайды еш уақытта. Бағанағы имандылық бізде жоқ. Мысалы, отбасылық, мысалы, жалпы қарағанда ағайын туысқанмен араласу деген бізде қазір шектеп барады. Бұрындары мысалы, теледидар болған жоқ, әлеуметтік желі болған жоқ. Қоғамда мысалы үйде отырады. Бағанағы ана үйге барады, қонаққа барады, мына үйге барады. Өйткені сол қонаққа бару арқылы ол семьяны өзі тәрбиелейді. Өйткені анадан жақсы нәрсе алады, ол жерден бағанағы үлкен кісілермен жақсы бір сөз сөйлейді, соны алады. Ал қазіргі кезде бізді тәрбиелеп жатқан әлеуметтік желі. Ол жақта қандай тәрбие бар дейсіз? Ал енді осы айтып отырғаныңыз бәрі. Қазір жалғастыратын боламыз. Телефон қабылдап алайықшы, иә? Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз, саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, көрермен, сөйлей беріңіз. Алло. Тыңдап отырмыз, көрермен, сізді. Сәлеметсіздер ме, әкім? Саламатсыз ба? Мынау екі отырған адамға да, анау біреу жас інім екен, анау қасында кісі өз қатарым екен, өте разы отырмын сөздеріне. Менің айтайын дегенім, біздің мемлекетте қазір идеология жоқ қой. Өздеріңіз білесіздер. Кеңес өкіметінің өнді жарайды, жамандайтын жерлер көп шығар, бір жақсы бір қасиеті бар еді. Тәрбие деген сұмдық еді бізде. Мен өзім 43 жыл педагогика қызметінде істеген адаммын. Үлкен-үлкен қызметтерді істедік. Қазір бала тәрбиесіне анау мектеп басқа да балабақшадан басқа бүйік қоятындағы әке шеше. Менің айтарым айналайындар. Ең бірінші, әке шешені тәрбиелеу керек, балам емес. Қазіргі балалардың мына енді тентектер енді аз шығар, соларды тәрбиелейтін әке шеше болу керек. Ол әке шешені тәрбиелейтін қоғам болу керек. Қазіргі жас балалардың әке шешесінің өзі 90 жылғы, 90-ға жақынғы, анау 80 бәленбай жылдан бергілері ғой. Олар өздері анау 90 жылдары не болып кетті, өздері тәрбие көрмеді. Соған менің ішім ашиды, жаным ауырады. Кешке дейін анау ана келінге, күйеу балаға жабуға болмайды. Әр отбасының өзінің тәрбиесі бар. Рахмет көрермен. Қырға қырық үйден тыю деген бар қазақта. Соны ұстаса аналары, ал енді әкелері ұлдарына дұрыс қараса екен деймін мен. Біздің менің тілегім мынау мектепке жаба бермей, мұғалім бейшараның өзін бұтшын шығарып болдық. Енді әкені, шешені тәрбиелеу керек дейсіз. Рахмет көрермен, пікіріңізге көп рахмет, алғыс айтамыз сіздерге. Біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар ғана қалыпты. Қысқа да нұсқа қорытындыласақ. Енді жалпы біз іздену керекпіз. Өйткені бұл отбасы деген біздің қазақ салт дәстүрінде отбасы деген бағана іздену арқылы келеді де бұл. Ізденбесең бағана білім керек, оған оқу керек, ол бағанағы ізденбей біз арғай дамымаймыз. Өйткені оның барлығы білімде жатыр, іздену арқылы жатыр. Ал сырттан алған тәрбие ол бізге біреудің тәрбиесі, біреудің көріп атқан нәрсесі ол тәрбие болмайды еш уақытта. Розабай, қысқа да нұсқа. Е, қанша айтқан менде еркектің қасиетін түсіруге болмайды. Еркекті қандай күнде де жоғары ұстау керек. Әйелден еркек бір сатыдан жоғары дегенде соны ұстану керек. Ұстануымыз керек. Е, сосын кейін жаңаға айтып отыр ғой, ажырасып кетеді, ішіме сыйған, сыртыма сыйған дейді. Ол да еркектің кеткенінен байланысты болып тұр. Ер адамы келіп айтатын бізде мысалы, әкең өлтіреді кесең үйге деп. Ол да сол еркектіктің құны түскенінен болып тұр. Әйтпесе ондай ажырасу дегенде болмас еді.
Көп рахмет бүгінгі студиямызға келіп осындай мазмұнды әңгіме құрғандарыңызға алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Рахмет.